Түйе мен түлкі ертексі. Бір күні түлкі жортып келе жатып түйеге кездесті. Түйе, қайда барасың деп сұрады. Түйе, оты мол, су мол жерге бара жатырмын деді. Ендеше екеуміз дос болайық деді түлкі. Осылайша екеуі дос болып келе жатқанда алдынан қасқыр шықты. Қайда барасыңдар деп сұрады. Түлкі мен түйе, оты мол, су мол жерге бара жатырмыз деді. Ендеше үшеу болайық деді. Осылайша олар келе жатты. Алдарынан арыстан кездесті. Қайда барасыңдар жолаушы деп сұрады. Қасқыр болса, оты мол, су мол жер іздеп бара жатырмыз деді. Арыстан, төртеу болайық, төртеуміз төрт жақтан жұмыс істейміз деді. Осылайша олар төртеу болды. Төртеу жүріп отырып, өзен, су мол, биік таулы жерді тау оны мекен қылды. Арыстан, қасқыр, түлкі ұсақ аң, тышқан аулап, әжептәуір күн көрді. Түйе жердің оты мен суына қанығып, әбден семірді. Бір кезде қыс мезгіл келді. Ұсақ аң таусылып, арыстан мен қасқыр, түлкі әбден қарындары ашқандықтан көздерінен түйеден басқа ештеңені көрмеді. Сонда үшеуі ақылдасып, түйені жемек болады. Сөйлесуге түлкіні жібереді. Түлкі түйеге келіп, қыстан сенің аман шығуың туралы ақылдасып келістік деді. Сен ішімізге сақтап, өзіңді сонда боталатып, қыстың қиындығын көрсетпей, жазда өріске ботаңмен шығаратын болдық дейді. Түйе бұған келісіп уәдесін береді. Оны түлкі келіп арыстан мен қасқырға айтады. Түйе былай деді. Түйе көнді, бірақ сендерден өтінерім, үшеуің етімді теңдей қылып бөліп алмай тұрып, жеуші болмаңдар дейді. Арыстан мен қасқыр қуанғаннан жарайды деп келісе кетеді. Үшеуі түйеге келіп, түйені жығып жара бастайды. Арыстан шек қарын суға жуға алып кетеді. Арыстан келгенше түйенің етін бұзып, бөлшектеп жатқан қасқыр шыдамай, түлкінің көзін ала бергендей түйенің бүйрегін асап жеп қояды. Түлкі миын жеп қояды. Арыстан келген соң қасқыр түлкіні жамандай бастайды. Тақсыр, түйенің миы әуелден жоқ екенін білмейсіз бе? Оның биі болса осыған көнер ме еді? Деді. Қасқыр өзі түйенің бүйрегін жеп қойып, жаласын жауып тұр деп жанталасты түлкі. Арыстан осы кезде ашуланып қасқырға тап береді. Қасқыр тура қашады. Арыстан оның құлашын іледі. Қасқырды қуып, арыстанның әбден шаршап кетеді. Осы кезде түлкі етті бөлшектеп өзінің ұясына апарып тығып қояды. Сәлден соң арыстан келеді. Келсе түлкі жылап отыр. Арыстан, не болды түлкі? Түйе қайда? дейді. Түлкі, ойбай, қор болдық, уәдеде тұрмадыңдар деп, бірдей бөліп алмадыңдар деп, түйе тұрып кетіп қалды дейді. Арыстан қап деп түйені іздеп кетеді. Кешке қырылдап қасқыр келеді. Түлкі оған да түйенің кетіп қалғанын айтады. Қасқыр қап деп өкініп түлкінің қасына келіп бұралып жата қалады. Түн ауған кезде түлкі ақырын тұрып, өзінің ұясындағы түйенің шек қарнын әкеліп, құйрығының астына тығып жеп жатады. Түлкі шек қарны жеп жатқан қасқыр сезіп, түлкі, не жеп жатырсың деп сұрайды. Түлкі болса, ашыққан соң өз шегімді өзім суырып жеп жатырмын да дейді. Бұл түлкінің қулығын асырмақ болды. Қасқыр, ауырмай ма екен деп сұрайды. Түлкі әуелі ауырады, содан соң басылады дейді. Қасқыр, түлкі, ендеше мен де шегін суырып алып берші дейді. Түлкі жарайды деді. Осылайша түлкі қасқырдың шегін суырып алады. Қыңсылап өліп қалады. Түлкі оның етін жеп алады. Бір күні түлкі келе жатса, арыстан бір жартастың басына шығып тұр екен. Түлкі оған қарап тұрып, әбден күледі. Арыстан, неге күлесің деп сұрай бастайды. Сіздің атаңыз да осы жартастың басына келіп талай секіріп түскен еді. Сіздің тұлғаңыз сол атаңыздың тұлғасын алмайды екен. Ерлігіңіз де сондай шығар, дейді. Арыстан, не болыпты? Атам осы жардан секірсе, мен де секіре аламын деп мақтана бастайды. Арыстанның бұған ызасы келіп, қарғып деп жардан секіріп қалғанда жамбасы күл талқан болады. Оған келіп түлкі, жатырсың ба Арыстан деп сұрайды. Арыстан болса, ойбай, өлейін деп жатырмын, ауырып барады, өлейін деп жатырмын дейді. Түлкі болса, мен сізді емдеймін қазір, емдеймін дейді. Сөйтіп арыстанның көзін ойып жей бастайды. Арыстан болса, түлкі, бұның не, жемеші деп жалына бастайды. Жоқ, Батыреке, сіздің артқы аяғыңыздан бастап тіліңізден бірақ шығамын деп түлкі одан сайын қинай бастайды. Осылайша түлкі өзінің қулығының арқасында арыстанды да, түлкіні де, қасқырды да барлығын жеп, аяғында өзінің ішіне өзі мәз болған.